енді әрі қарай міне сәуір айында не болады? Сәуір айында сынсағаты сынғалат бастайды. Яғни енді біз сәуір айында сынсағатын сынғалатын себебі біз мәуліт деп біз қазір діншілер алтыда кешегі не тойлады. Негізі мәуліт айы осы көкек деп атайды сәуірді. Яғни шақыру. Сынсағаты осы көкек сәуір келмей тәуір болмайды дейді. Міне осы біздің дініміз бүкіл бәрі Мұхаммед пайғамбарымыз електен өткізетін айы осы сәуір айы, туған айы. 11-нен 12-сіне қалған түнде космонавт күн дейді ғой. Сол күні Мұхаммед пайғамбарымыз келген. Міне бұл бекерден бекер емес. Мына Григорий мен бұлт бірінші десіп тұр. Иә, бұлт қозғалып, әлем теңселіп, теңгерімі тәлім теңеседі дейді. Яғни біздің айтылып атқан тәлімдер ғой енді осы. Құдайдан біткен хабарлар, осының бәрі енді соған мойынсына бастайды. Сол енді анық көріне бастайды. Осы уақыттан қаншама хикметтер көріне бастады ғой. Енді сол бұлттардың өзі теңселіп үлкен бір хикметтер болды. Әлемнің өзінде қандай оқиғалар болады. Алла берер, тарылғандар дейді ма, тартып та алар дейді да Алла. Мына көп сараңдар бар ғой. Солар тақым қысар дейді. Яғни олардың мысалы сондай бір жұтаңдыққа ұшырайды олар. Есепке ұшырайды. Міне кәдімгі байларымыз бар, нелеріміз бар, жинасын несін, бірақ сол өздерінше осыменен бүкіл жаңағы бай Құдайға теңілемін дейді, кедей байға теңілемін деген осы заманға үкім түседі. Тобықтың торуылдар дейді. Мына тобықты халқы да тобықты руы да өзінің жұлдызын сөндіріп алған ру. Тобықтының жұлдызы Шыңғысхан еді. Шыңғысхан қазір енді соны терістеді. Теріскейде мына қарқарада жатыр. Қанша айтқанмен оған ешқайсысын тобықтың ішінен біреу шығып жатқан жоқ. Қайта өздері Шыңғысхан деген моңғол деп неғып жатыр. Сол тобықтың ішінде көп ненің бәрі жұлдыздар жанбай тұр. Шәкәрім атамыздың маған аянмен көрсетті. Жолдың кәдімгі асфальттың үстінде бір неге қойған екен, маған ертіп әкеліп көрсетті. Мына жерде жатыр дейді. Үстінде шалбар киген қыз бен енді тағы еркек біреулер әңгіме айтып отыр екен. Біз тұрғыз жерді сөйлеп құран оқыдық. Сосын мен ояндым, ойландым, оқ, мінекей мына тобықта осындай жағдай болған екен ғой. Ана қазір әулиенбилердің бастарына қалай болса әйелдеріміз зираттап сөйтіп ана қайта жұлдызды ана жерге шығармай жатыр сөндіру. Міне осы арбаз, міне рухани жаңғырудың мына екінші жағы, бәрін кез келген адамды біз зираттатамыз, осындай не аралатамыз деп мынандай экскурсия жасайтын орынға айналдырып, иә, осы соның бәрін біз ана жұлдыз сөндіру амалы болып, ақша табу амалы болып кетті. Ақшаменен міне осы туристерді, осындай жағдайлар бар. Теріскейдің де теңгелері болады. Мына теріскей жақтан әруақтар көтеріледі. Сосын енді шет жақтан дейді бір үлкен алапат жел кіреді наурызда, сәуір айында. Сәуір айында. Иә, осы соғанда көп нелермен осы желдің де үлкен бізді тазарту ғой. Бізден шыққан иістеріміз бар, көлеңкелеріміз бар. Мына қазір кеше эксподан жан жақтан шақырды, солардың бәрі мынау өріс киімдерін біздерге тастап кетті. Тамақ па неме осында. Солардың бәрін енді не істейді? Осында біздің табиғат арқылы Алла Тағала аластайды біздің елімізге. Алар әйтпесе біздің әйелдерімізге кіреді, біздің қыздарымызға кіреді, нәсіліміз азады. Мына біздің көбінесе қыздарға кіреді. Иә, қыздарға кіреді. Қыздарға жігіттер түгел жындар да ғашық болады екен. Иә, Қытайдың нәсілдері осы біздің қыздарымызға кіріп, қазір қыз Қытайға көп күйеуге шығып жатқанның себебі бар. Осы ананы алапат желмен алыстайды дейді. Шыбынжан пенделер дейді, сықси көздерге апаттар келеді дейді. Сықси көздерге, иә, Қытай осыларға апат келеді. Міне осындай бір үлкен бір өзгеріс болады сәуір айында. Кәсіптен бірнеше басшылар кетеді. Неге өзінің несін сәуір айында? Сәуір айында Рахымберді ата да сәуірде құран бағыштау болу керек. Рахымберді ата деген енді жағалы бабаларымыз, әлі тарихта оның тарихын жазамыз әлі. Кәсіптің көздері ашылады, яғни жұмыс көздері ашылады сәуір айында. Ерекше бір сондай бір нелер болады. Сосын жетісу төрінен көтерілер пенделер бар дейді. Жетісу төрінде де қаншама аруақтар бар көтерілмей жатқан. Сонда абай болу керек дейді. Мына жеті айда жетістік болады дейді. Бақсы бабалар дейді, басын көтереді дейді. Яғни бақсылықтың несі қуаты артады. Қазір бақсылықтың қуаты өте төмендеп қалды. Төмендеп қалған бұрын мына аруақпен ату деген болғанда бір айтқан сөзің қабыл болып келді. Қазір қанша не қалмайды, ана жындар сені мазаққа отырып өтті да, ой, мен сенің аруағың емес, шайтан деп. Міне осы сәуір айына келген кезде осылардың көбісі кәдімгі сол аруаққа тіл тигізгендер, осылардың бәрі қалай өздері мүгедек болады, неше түрлі бәлекетке ұшырайтынын, бақсылық көтеріледі. Олар қуат сосын жоқшылыққа табан басар күншуақты, жақсылыққа табан басар күншуақты күн болады. Яғни осы наурыз айынан бастап бізге жақсылықтың басы басталады.
Құдай қаласа. Наурыз ба, сәуір ма? А, не, сәуір айында. Сол енді қыс бұлайда өзін белгісін өз еске салып тұрады. Арасында енді сәуір айының өзі көктем созылады, суық болады. А бірақ не жауын шашын көп болады. Көз көрістері болады. Жаңбыр жиі жауып, су тасқын көбейеді. Су тасқын қалай болады екен? Су тасқын енді оны мысалы енді бұны су тасқыны алдын алуға да болады. Оның бәрі осы бәрі ата жолмен байланысты әр уақыттармен. Егер де ел билік соны көніп, әр облыстарда осыны сол жердегі әулелердің бастарына мал шалдырып, халық ұйымдастыратын болса, олар жеңілді өткізуге болады. Амалын жасауға болады да, бірақ соны амалды кім осы ел билік өзі істетпейді да. Оның масқабы бар, дін министрлігі бар, бәрі оны осыдан бір серік қосылып кетеді дейді да. Оларға бір жаңағы бір шетскеге суда шығу болмайды. Қияли, фантазиялық өздерінің сезімдерін қалыптастыруы биік тұрады да, халықтың шын мынау. Ал не үшін берді өмірді? Қазақтың нәсіліне, нәсілінің онында шаруасы жоқ. Иә, олардың тек өздерінің өзін сындырмаған жаңа нәсілінде. Бұның бар аяғы болып тұр. Иә, сондай болып тұр да өзің. Әшін енді тағы да соң көп неге, мысалы, судан хабарлатындар қазір көп, мына көріпкелдер. Сумен байланысты ғой. Сумен байланысты осына көріпкелдер көп, осылардың бәрі ақиқат үзіледі, тоқтайды. Яғни көбісі дұрыс жүрмейді, тақуалық жоқ. Нені меңгермеген, ата бабаларының берген қасиет арқылы, мысалы емшілер бар, неше түрлі бақсы бар айту, хабар алып неғып отыр ғой, осылар хабар тоқтайды мінекей, тақуалықтың байланысына. Жетісуда сілкініс болады, жер сілкіні болады жетісуда, сынақ түседі жетісуға. Жетімдердің жанайқайы үдейді дейді, яғни жесірлер, жетімдердің жанайқайы үдейді деген сөз, жетім қалатындар көбейеді деген сөз ғой. Өлім көп болады сәуір айында, мына үкім түседі ғой. Соған байланысты судың көп не қылады да, сосын судың құны түседі да, судың құны болмайды, су көп болады. Енді арқасы барлар болады, арқасы барлар бар ғой, кәдімгі өзін кәдімгі не қылып жүргендер, бақсы болып неше түрлі бір не айтсаң көлік, осыларға аласапыран түседі дейді. Ақылмен басқарылар, өзінен ақылмен басқарылатындар оларға жақтылық келеді. Ақылға күн, қазір сөзге көнетіндер көп, ақылмен басқарып өзін, мынау шынымен Құдайдың хабары екен, мынаны мен енді тата тұрған дұрыс екен деген сияқты, оларға енді бір жақсылықтар келеді. Сонымен бірге наурызда, неде, сәуірде, домалағана қол жаяды дейді. Домалағанан, яғни тілегі қабыл болатын жер, әйелдер қарқына бір жақсылық келеді. Тілектері қабыл болады, сонымен жақсылар көбейді, сонымен бері. Ақшам түскенде жын болады дейді, яғни жындану көбейді. Ақшам өте қауіпті. Біз қазір ақшам деген зікір саламыз ғой. Осы ақшам намазы қазір осы сол сәуір айында ақшамда арпалыс болады мінекей. Осындай отыз әулиеге дейді шақ түседі дейді. Яғни от қазақта отыз әулиеге шақ түседі деген шақ келген Алланың берген үкімі түседі. Енді сол әулиенбилердің айтқаны бірден орындалып тұрады да батамен. Сол қазір көп қой енді мына әулиені бата беріп жатыр, бірақ ол Құдай өзі қолдамаған, Құдай оған нұрын бермесе, айтылған нәрсені аруақтардың өзі орындата алмайды. Аруақтар жақсылықты айтушы, соның хабарын жеткізуші, шындықты жеткізуші, бірақ оны орындатушы Құдайдан ерекше мына періштелер қуаттар келеді. Міне осындай отыз әулиеге үкімет 99 пырақтар жанады дейді, шырақ жанады, 99 шырақ жанады. Мінекей яғни жер бетінде 99 мына әулиенбилік орындарында шырақ жанады. Осындай бір ойпаттар өзгереді, мына әулиенбилердегі қуаттар өзгереді. Бұрын енді қанша бір зираттап барып жатыр, не қылып жатыр, қуата алмай жүр ғой. А енді тазалықпен, тақуалықпен зираттағандарға бір бір тілектер орындалады, қандай күрделі бір аурулардан аяқ астынан жазылып кетеді. Осындай кезінде ауылдың кезінде осындай жағдай болған тұғын. Енді осындай жағдай қайтадан қайталанады мінекей. Айнала қорған болады дейді, яғни қазақ халқына енді қорған түседі. Біздерге мысалы елбасымызда айтып отыр, әскерді күшейту керек деп, оның да бір кейін қабыр, бірақ бізге әскердің де ешқандай күшейтуін біздің Құдай бізді қорғайды. Бізге оған көп шығындаудың қажеті жоқ, әскерді күшейтіп бізге өзі қорған түседі. Біздің мемлекетімізді қазір біз өзіміз қадірлейтін болсақ, біздің жеріміздегі осындай ойпаттарды күтетін болсақ, Алла тағала бізді қорғайды. Біздің жерімізге тіптен келген мынау Қытай сияқты арыз болып келгендердің өзі өліп қалатын жағдайға жетеді да. Осындай бір үлкен бір, біз қазақ елі деген өзі киелі жер ғой, біз киемізді арттыруымыз керек. Енді мамыр айында су апатының болады, астан кестен деп шығады мамыр айында. Тосын оқиға толып болады,
жер асты сілкінулері болады. Ықтимал болды. Енді ана шашты жаппа, етенген ұзартпаудандан қысқа етектілерге кесірлікпен жесірлік келеді. Көрінбен көзіна қысқайды. Өлім көп болады дегенсіз. Yani, өлім көп болады, жесірлік көп болады. Олар қандай болады? Өлі өз өлеме, бай өлеме, оны құдай біледі оны. Бақтан, бақтан тайдырар дейді. Шымақ өлеңдер жолдар туындайды дейді. Яғни жұртты теріске бір не қылатын сондай өлеңдер, сондай ақындарында көп еді деп оны. Енді мына қазір байлар бар, шалқып тасып жүрген. Анау әжетханасынан алтын жылатып жүрген. Сүнгендерге тыйым салына бастады, яғни сынақ түседі. Енді көрін осыны ескертіп алды, ол сынақ қандай түседі? Ол баласын ала ма, басқасын ала ма, әйтеуір өзін мүгедек қыла ма, осындай бір сынақтар түсе бастайды. Үкіметтен дейді, көзқарастар өзгері қарайтын пенделердің жүрегінен жүректерін арақтар оғатып, жылу кіре бастайды. Яғни қазір үкіметте 9 пенде бар. Жалпы ата жолын мына нені қазақтың дәстүрін түсінетін. Енді осындайлар көбейеді. Қазір көп түсінетіндер бар, бірақ осы мына Бақытжан Сағынтаев сияқты бұрғылар, азаматтар бар, олар түсінгенмен де, бірақ ешқандай кәдімгі мемлекеттің елбасының саясатына қарсы шыға алмайды. Шыға алмай, шыға алмайды. Тек орындау үшін, иә. Енді осында соның ішінде мына сынақтан өтпеген ел билеушілер көп. Әр уақыт не екенін білмейді, әулем арасында мысалы біздің мына оларға дәлел керек қой, ғылыми дәлел керек. Иә, арасында мына ел биліктері бар, зиратта Бекет атаға барып не қылып жүрген, кеше мына кімге дейін, мына Масимовке дейін зираттайтын не бар. Олар бұлар қанша дегенмен арасында неден мойындап жүр олар, өтіп жүргендер. Ал енді ондайлар бар ғой, тіптен қарсы шығып өтпей отырған. Мысалы дін министрінен сұрас, қай жерге барып зират дедің, оны білмейді ол кім, қай жерін, қай әулие екенін. Өткенде өзің барғанда айтып отырған да, әулиеге зираттайтындар ма деп күліп отырған. Ата жолы деген. Но сондайларға ел билеушілерге жүректерін үрей кіреді. Мына діншілерде, дін имамдарға осындай зираттан қасынан басар жер таулар қалмайды. Бір-біріне үлкен бір не болады. Сондай бір қыспаққа түседі. Басар жер таулар. Қоған енді өздерінің мына құдіреттілікті ойлайды ғой. Сол құдіреттіліктер өздеріне қасіретке айналады. Халық ашық қарсы шығады оларға. Сонымен бірге ата жолының абырой беделі осы мамыр айында көтеріледі. Айшаның туы көтеріледі. Бірақ оған мән бермейтіндер өзара тартыс басталады. Әлде де сол мына ата жолын аруақ дегенге мән бермейтіндер бар. Солардың өзара арасында тартыстар басталады. Кеше бір-біріне қазір енді сый беріп сыйласқандар бар ғой. Сығыр көздер. Олар енді бірін-бірін түтіп жеуге айналады да. Араздық кетті араларына. Арпасқа түседі өздерімен бір бірімен. Ана байлас, кәдімгі байлықпен сыйласып жүргендер кландар ғой, бір бірімен. Солар өзінде клан кланға бөлініп алды ғой. Енді мына сосын шырылдаған жанұялар көбейеді. Көрдің бе, енді қыспақ салғанда рухани азық тоқтағаннан кейін жанға қыспақ салғаннан осындай көбісі осындай шетелге сайрандайтындарын олар күрт тыйылады осы мамыр айында. Міне сайрандау да бәрі кезінде қыспаққа түсіп жатыр. Түмен бабадан мына сыр бойында түмен баба бар, құдірет көрсетіледі дейді. Қарға басын дейді, қарға түлкінің көзін шұқиды дейді. Мына Крыловтың мысалында айтқан ғой, мына қарғаны түлкі алдайды, ірімшігінен. Енді керінше болады. Керінше мына түлкі қуларына қарғалар шұқиды. Қарғалар деген ол мына қарғалар, мына діншілер қазіргі. Мына масқапша діншілер. Солар ана түлкілердің көзін шұқиды дейді, осындай бір үлкен бір не боластады. Түлкілер осы мына биліктегі қулар осы кәдімгі не бірін-бірін айдап салып жүргендер қазір осы мынау сен атыңды қазақшыла сен текті боласың осылардың бәрі түлкілерге жатады. Бұлар сол ібілістің орындаушылары ғой шын. Мына қазақты алдап кәдімгі мына саяси партия мен сендерді осы өкінішке орай көбі ібілістің орындаушылары екенін білмейді ғой. Білмейді енді, бірақ оны құдай білдіреді ғой қайтадан. Қасбатырлар қолғара жайттар болады дейді. Яғни бұрынғы біздің ата бабаларымыз батырлар бар ғой. Соларға рұқсат беріледі. Сол рұқсат берілгеннен кейін олар енді талайдың найзасымен түйрейді. Өткенде бір рет болса мына ненің басына барған кезде ақбірен әулие қазір Қабанбай батыр деп отырмын. Соның басында батырлар жиналып тұр екен. Содан хабар келді, бізге рұқсат берілген жоқ дейді. Рұқсат берілсе болды, шеттерін қырар еді деп тұр. Дайын әскер. Яғни әр уақыт әскер ғой. Рұқсат енді Алла Тағала береді. Иә, рұқсат Алла Тағаладан түседі. Алла Тағала рұқсат бермей, әр уақытта өзінше әрекет істей алмайды.
міне осы аруақ деген қолы ғой. Соны айтып кету керек, өйткені деген олар деген аруақтар құдай емес жаңағы. Қолы ғой, аруақ деген құлай. Енді айтып кеткенде де былай да, мына қазіргі біздің надандығымыздың төмендеген сол бір мына періште бір нен айтса Аллаға серік қосын дейді. Сонда ол Алланың қандай жаратылысы екенін мына ақыл жетпей отыр да. Аллаға қалай серік болады? Енді көрдің ба? Жер бетіндегі пенделер, періштелер. Бірақ енді ол енді Алладан бөлек тағы болмайды ғой. Алланың атқарушысы ғой, Алланың бүкіл дүниесі ғой, мүлкі ғой. Осындай жағдайдан осының бәрі не надандықтан туып жатыр да бұны. Енді мына көп мына қазір біз хабар беріп жатырмыз ғой. Біз санаулыған адам бар. Осы хабарлар бәрі бас қосылады. Мына көріпкелдер, мына қарасында елбілеуші, мына бұл жұлдызшылар жаңа айтып отырған, осылардың бәрі бір-бірінен бас қосылады, шетелден іздеп келе бастайды екен. Өйткені мына осындай хабарға бәрі әлем мұқтаж. Қазақ халқында біз тегін таратып жатырмыз. Шетелдер осыны сатып алмай отыр да, осындай хабар әрқайсына келеді. Сонымен бірге тағдырын тауқыметін көргендер көбейсін, қиындықта жүрген әбден осы, әбден ел, соларға оңдылық түседі мінекей, жақсылық келе бастайды. Осыған қасиетті ізденіп дәріс алатындар көбейеді. Қазір мына қасиетті меңгерудің өзін біз тықпалап жатамыз, бірақ енді көбісінде тек мына дүние үшін ғана жүр де. Енді ақиқаттың ашық, біз көп нәрсені біз ашық айта алмаймыз қазір. Біз ашық айтқан жастар ашық айтуға да болмайды ғой деймін. Ашық енді былай шалапа былай айтып жатқанның өзінде қазір көресің жастар неше түрлі мазақ қылып жатыр, неше түрлі мына біз жастарды алып та бәрі шетінен білімді керемет кәдімгі өзімізбен теңіп қойдық та, мына осының біз қасіретін шегіп жатырмыз. Енді осылар деп жазады ғой комментарияда. Енді осыларға енді мына мамыр айында үлкен бір не басталады, бұларға да тосу болады. Мен басқандар бар мына көп көгет осыларға мен басқандарға осы тәубеге келеді. Көгеттіктілер жетілер дейді. Сосын енді мына шайпау сөзділері көбейеді. Мына қасиеттің өзі адамдар қасиетті оянған кезде бір ерекше бір не пайда болады да адамда өзі. Мен кім деп тұрсың? Мен мынандайым деген адамда бір тәкәппарлық болады. Меншілдік. Меншілдік. Негізі қазақша жақсы сөйлейтін адамдарда меншілдік. Арқасы бар дейді ғой ана. Көтеріліп тұрады, сосын шайпау сөз дейді, ан сөздер қалып болып кетеді да, соны олар мына жамандыққа іблис бұрып жібереді, пайдаланады. Мен өйтіп жіберемін, өйтіп бүйтемін, осындайлардан абай бол. Сосын қуанышты хабарлар келеді. Енді құдай қандай қуанышты хабар береді? Мамыр айында. Осындай мамыр айында сосын бір жылы кезең басталады. Сонымен бірге табиғи құбылыстар болады. Қозғалыстың дейді, енді әлем мына жердің бетіндегі әсемдік пайда болады да, мына қызғалдақтар шығады, неше түрлі бір не болады. Осы мамыр айы бір сондай бір демалыс, адам рухани бір мамыр айында не болады. Сонымен бірге халық екінің бір есеп келіне бастайды, яғни тағдырларынан сұрау басталады мамырдан бастап. Сол кездерде мына елемелер абай болу керек та, жұрт кәдімгі кешегі жүрген адам мына ақыл әлсіз ғой. Қазір мына гендерлік саясат дедік, үш тілменен білімді мана балдарыңды ақылын әлсіретіп алдық, ана білім тықпалап. Қазір көбісінің бәрі есек сияқты қылып, осылар ана елермелерге айналады да. Бірдем айтсаң сөз өсінбейді, еліріп шыға келеді, оны жұдырығын алып жүгіруі мүмкін. Осындай елермелер соны абай болу керек. Көп онда деген енді балам сонда компьютерден тұтқиылдан қауып алатындар көбейеді дейді, яғни ішін соғатындар ғой тұтқиылдан. Жаңағыдай жердің астынан не шығады, терең сайдан жамандықтар шығады, солар қауіпқа ұшырамына шашын жайғандар не осындай тұтқиылдан осындай қақманға түсе бастайды. Енді осыдан бастап енді қазіргі кезде кім жақсы, кім жаман, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деген біз ажырата алмайтын бәрі керемет бір керінше осы елді құтқарушы да, бірақ іштерінен үңіл біз сырттан іштерінен үңіліп көрсек ішінің бәрі боқ, ақталмаған, ішінің бәрінде ауру өзі. Міне осындарды енді халық ажырататын ажырай бастайды. Кімнің кім екенін болатын бір мамыр айы айқас кезеңі болады. Енді сонымен бірге енді маусым айында не болады? Маусым ай біз енді 6 айға не береміз, осы болжамды береміз, осы маусым айымен аяқтаймыз. Маусым айында жүрекке дейді, ота жасатындар көбейді, жүрек аурулары көбейді. Соны енді қазір мысалы жүрек ауруларын біз ата жолында емдеу оңай, ешқандай отасыз емделуге болады да. Бірақ енді оны біз ғана емдейміз десек, бұл біз қайта болсын соны шәкірттерді үйрететін мынау
үйренетіндер көбейтуіміз керек, біз оған қолымыздан келмей жатыр оған ешқандай. Сондан мына сол маусым айында жүректеріне көп адамдар ота жасап, мына тамыр кеуіп қалады, тамырлар не қалады, осындай аурулар көп қазір. Бір апат болады ана балалар кәдімгі мамыр маусым айында балалардың мынау үлкен бір нелері бар ғой, әртүрлі мынау ойын алаңдары, сонда үлкен бір көп балалар өлетін апат болады, үзіліп соны үзіліп алып енді оны алдында алуға болады. Сосын мені ата ананың қарғысы көбейеді дейді балдарына. Мына балдардың бәрі қазір балдарымыздың бәрі қазір білімді қыламыз деп айнап келгенде ақымаққа айналдырып, соны ата аналарың ғана қарамайтын теріс айналатын болсын, міне осыны қолдан жасадық. Гендерлік саясатта қыздарымыздың бәрін жанын тоздырып жіберіп, осыны ата ананың қарғысы көбейді. Сонымен бірге мынау көп мынау жақсылық өзінің осы тырысып осы сынақтан тағдырынан әбден тауқыметін тартып жүргендерге бұл мынау жүрек жарылы қуанышты хабарлар келеді. Алланың сыйы түседі да сынақтан өткен онда. Және мына ыстық алқымды ұнайтын пенделер көбейді дейді. Мына ыстық мынау енді ол қыл тамақ ауырлары ғой, сондай буыны алқым ауырлары көбейеді. Көктемдегі жаңағы ақпараттар дейді, шалқасын береді. Яғни айтылып жатқан көктемде талай деген тағы құдай қаласа ақпараттар аламыз, сол шалқасынан түсер деген сөз, сол орындалады сондай ақпараттар. Шыбын жанып пенделер шырылғыр дейді. Шыбын жанып пенделер дегеніміз кімде, мына алтауын түгел толық өсіре алмай, мына түгел дегенмен алтау түгел дегенмен, мысалы қазір дінді меңгердім дейді, намаз оқып жүр, не қылып жүр, осындайлар көп қой енді шариғаттан ұстанып жүрде, бірақ қазақтың дәстүрімен соқылықына нені тастаған осындайлардың енді шырылдай бастайды. Ана жан өспейді. Ана шариғатпенен біз жанды өсіре алмаймыз. Шектеліп қала ма? Шектеліп қалады да сол. Бірақ шыбын қайнады да жаны. Өріс, өріс. Шыбын жанды пенделер дейді, сол шырылдық қағады. Өріске енеме. Иә, өріс не қылмайды. Сосын мына қазіргі мына шалбар киюден, қалай босталып жүруден, еркектердің балтырын ашып жүруден осыдан бастап мына табанының өрістерінің бәрі тозған, табан жерін азыраған, енді осыларға мына табанына ине кіргендей ауру басталады, жер баса алмайтын. Мына қазір мына қыздарымыз осындайларға бұған да осы бастан дайындалу керек. Әруақ дейді, әрбір пендені қолға алар шақ жетер дейді. Енді әрбір пендені қазақ осы елінде қанша адам болса, халық тұрғын болса, соның бәрі енді не әруаққа рұқсат беріледі мінекей қолға алуға. Қолға алу мінекей, сен оны көп әруағын тастап кеткені бар, жалғанып жүргені бар, соны әр пендеге қолға алады. Яғни тағдырларына сұрау басталады осы маусым айынан. Енді ана сонымен бірге мына қазір біздің халық мынау шетелден не саламыз дейді, шақырамыз, біз осындай курорт не қыламыз деп инвестиция мына біз табиғатты ластатып жатыр. Енді осы табиғатты ластатып соның жауабын береді. Мына Балқашта дейді, мына ластан балықты ішпес дейді. Сонда орманға бармас жайлар болады дейді. Міне осындай көрдің ба, осы ластықтың өзі халық жиіркенетін болады. Осыны біз қазір ел билік осы мына ақшаның жолына түсіп қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Мінекей біз керісінше біз қайта тыйым салуымыз керек, тек мына тазалықпен ғана зираттайтын елге айналуымыз керек болса. Осындай дейді, орманнан адасатындар көбейді маусым айында, жоғалатыны күн күркіреу жиіледі. Ол орманнан адасатын деген ол ана аруақтың да осы несі ол ғой, көз байлау. Орманға барсаң көзің байлайды, қайдан келгенін білмейсің. Сонымен сондай пенделер сынақтар түседі, күн күркіреу жиіледі, адасқандар көбейді. Иә, адасқандар көбейді. Сонымен артынша мына жарқыраған не болады, тарыстан бәйге бар дейді. Тарыстан бәйге бар деген осы тартысқа түсіп жүргендер біздерміз де. Мынау кім бәйге келеді мысалы, қазір масқаршылар да тартысқа түсіп жатыр. Мына партия құрып ел билеу, олар тартыс бар. Енді құдай кімге береді бәйгіні, сол кезде белгілі болады. Сол маусым айында Қорқыт атаны қоңырлы атаны күтіп алар көптен күткен пендесін. Яғни Қорқыт атаның басына зираттау басталады. Яғни Қорқыт атаның басында да үлкен бір хикметтер ашылады. Сондай бір мына абыздық, сондай бір қасиеттер болады. Қорқыт атаң, яғни қорқыт кетілді дегенше қорқыныш кетті дейді. Сол халықтың қорқынышын несін сылып алып Қорқыт атаның басына жүреді да осындай кезінде айтып келген, қорқыт келді дегенше қорқыныш кетті дейді. Дұрыс. Өйткені жүрек тазармай қорқыныш кетпейді. Кетпейді, сол жүрек тазартатын сол Қорқыт атаның басына. Сосын де мына маусым осы бүкіл мына сынақтардың бәрін рухани мына жаңғыруын шарықтау кезеңі болады маусымда. Мұны құдай жаңғыртады. Қазір біз жаңғыртамыз деп мына серік қосу деген сол енді. Әркім өзін өзін құдайға серік қосуға жатпайды, ол теңдес қылу дейді ғой, ортақ қосу. Шымбайына бататындар шыңғырады дейді. Міне шымбайына бататындар шыңғырады деген, шымбай деген аяқпен балтырмен байланысты ғой.
осындай бір аурудың түрі пайда болады. Екі саның сынақ түседі дейді. Қаз балдарын ашып жарқыратып, мына шалбар кендерге осыған сынақ түседі. Ол қандай болды? Дүзе, ақсақтық па, неше түрі сондай, оны Құдай біледі оны. Енді аяғын тең баспағандар дейді, теңелет дейді. Яғни аяғын тең баспағандар деген сөз енді әртүрлі бір жағдай келсе, бір жағдай келмейді, бір жағдай осындайларға енді Алла Тағала бір теңдік береді. Тентірегендер телміреді дейді. Жұлдызды сағаттан хабар түседі дейді. Яғни қазір біздің мынау құс тілменен, маңдай көзі жұлдызбен жалған жүріп жатыр. Осыларға хабар береді түседі. Мінекей сосын маусым айына дейін көбеюіміз керек. Қанша болса аққусын қарды көбейте аламыз. Оны тек қана аққусын қарды емес, кез келген біз мына ел билікті, кез келген имамдар бар. Біз соның маңдай көзін ашып жол не қыламыз да тәрбиесін көрсете аламыз. Бірақ енді олар тәкәббар ғой. Келмейді оған көбісі. Екі жаудың арасын жалдастыратынды көбейеді дейді. Яғни халықтың арасында от салатындар көбейеді мына маусым айында. Ол енді ол абай болу керек деген сөз, мына көрші мемлекеттерде сондай бір қақтығыстар, соғыстар болуы мүмкін. Мына Қытай бар, мына жан-жағымыз бар айтам. Енді сосын сол маусым айында Айшаны халық есепке тартады. Яғни Айшаны осы ата жолының туының егесі бүкіл халық есепке таңбаменен есепке кіреді. Яғни биыл осы 2018-ні біз енді ата жолына сол аяқ басатын, қадам басатын осы маусым айынан басталады мінекей. Сол жылы болады енді. Сонымен бірге маусымда білім шыңдалады. Яғни қазіргі жағдайда біз мына үш тілменен ғылымды боламыз деп отырмыз, осының білім ғой. Білім шыңдалады, біз білімді толық, біз ақ қарасын ажырата алмай жатырмыз. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс, сол енді тазара бастайды. Білімнің дұрысына біз енді келеміз. Тағдырларға таңба түседі. Бұл жұрттың бәрі тағдырына таңбасын алады. Сен бол жатқызба, сен қаша бер, Құдайдың үкімінен, Құдайдың жол жобасынан сен алып қашма. Әр пендеге жол жоба беремін деген. Яғни енді сол жол жоба таңба түседі. Аянмен ескертіледі. Орындамайдың ба? Онда Құдайдың өлімі келеді, азабы келеді. Мінеке енді осы маусым айында басталады. 5 жұлдыздан әуен күн келеді. Жаңа айттым ғой, бізде қазақ 7 жыл болады. Енді 5 жұлдыз деген не? 5 жұлдыз болып бізге басталған бес атамыз еді. Әр облыста, әр жерде біз бес аталарды тағайындауымыз керек. Мына бес сол негізгі бес жұлдыз бар, үнмен байланысты осы. Шарықта осыдан үн келеді. Сол үнге халық дайындау керек. Тұрар ата қайта оралады дейді. Тұрар ата қайта оралады деген сөз, мына Тұрар Рысқұлов дегеннің өзі Тұрар есіммен байланысты ғой. Кезінде осы осындай әділдікті неді жақтан осындай әділдік басталады деген сөз. Яғни рухы келеді өмірге. Есеп қисапта шешіледі. Мысалы біздердің көп жаңағы құпия есептеріміз бар. Әлі олардың бәрі жатқа соған не қылып жатыр. Қазір осы мына бүкіл экономиканың мына елбасымызда дұрыс, мына сандық неге технология ауысамыз деп отқан, есепке келеміз деп отқан сөз, есеп қисап шешілмей жатыр. Оны шеше алмай жатыр да. Біріншісі, екіншісі, біресе бензин қымбаттап кетеді, біресе нан қымбаттап кетеді. Осының бәрін соның шешімі енді түседі маусым айында. Ол Құдай береді. Қандай жа, біз есеп қисамыз теңгеге айналуымыз керек. Біздің нанымыз да қалыпты, біздің өндірген өніміз, біздің өніміздің рухани жағдайымызға қарансы, біздің тұрмысымыз да сондай бір қалыпты болу керек. Мысалы Совет үкіметінің кезінде осы есеп қисап бізде тең болды. Ешкім уайымдамайтын еді, жұмысқа барады, айлығын алады, есеп біледі, қайда жұмсайтын ақшасы. Осындай біз жағдайға біз әлі келмеген жатырмыз. Қанша біз керемет бір не қылдық дегенмен. Тұрақтылық жоқ. Тұрақтылық жоқ. Тұрар деген сол ғой, тұрақтылық қой. Тұрар ата қайда кетеді. Енді қазір мына бүкіл біз өмірді дүниемен бағалаймыз. Дүниеміз қандай болса, біздің рухани жағдайымыз сондай. Енді дүние табатын болса, ақылдысың. Дүниенің байларымыз, мысалы елбасы ең бір байымыз, осы дүниеге енді бүкіл байлықтың бәрін сол елбасының ақылымен жасалды ғой. Демек ол да бір рухани бай деп біз қазір елбасы сол алтыда үш ғылыммен бәрін алты халықты аздырып жатыр. Бұның бәрі неден бұл? Осының бәрі сырттан келген азғырған мына қара қуаттармен, түнек күштермен байланысты. Мен таңғалатыным, дүние таба алатын болса, ол ақылды деп санайтын болса, соған таңғаламын. Ақымақтық қой. Енді дүние дөңгелеп дейді, осы дүние дөңгелеп парсыға кетеді. Біздің қазақта осы жағда енді парсыларға ауысады. Осылай бұл сонда осыны әрбір ахуал, әрбір оқияларда сендердің араларыңда жаңбыр сияқты айналдырамыз деген Құранда. Яғни біз мына оқиғаға тап болдық. Біз осы оқиғадан сын алдық. Біз оқиға осыдан не алдық? Енді бұл оқиғаны Алла Тағала бұл тағдырды бізден алып тастайды.
Яғни мына дүниеге байланған тағдырымыз енді парсыға қарай ауысады бізге. Парсыға? Иә. Парсыларға, қызылбастар еліне қарай. Енді олар да осы біздер сияқты жынданатын болады. Олар да біздер сияқты, олардың да біздер сияқты, мына Назарбаев сияқты олардың да басшысы пайда болады. Осыны керемет жұртты таң қалдыратын. Парсыға қарай ауысты. Есесіне біз рухани жаңғырамыз, біз енді ақыл деген айналамыз, ғылым өндіреді. Иншаллах. Иә. Сосын Мамай батыр келеді дейді. Жонсылады. Өгізге күн туады дейді. Өгізге күн туады? Өгізге күн туады деген мына өгіз деп тыңдайды, мына ел білеушілердің көбісін өгіздер дейді да, сөз түсінбейді. Олар кәдімгі дүние тамақпен ғана не қылады, алып кішкене қуат қой енді рухани қуатты, соларға күн туады дейді. Күн туады деген ол қандай күн туады? Өгіздің депутаттар шығар біз, не? Сондай депутатымыз бар, не? Соларға күн туады дейді, енді оларға не, олар мүмкін мен күн ту рухани бір тәубе келе ме, сондай бір жағдайлар болады. Енді бұның бәрін егер де жеке-жеке бұл жалпы халыққа берілген мағлұматтар ғой. А егер де осын біз жеке-жеке сұрайтындар болса, ел биліктерінен алатын болса, біз оны жеке-жеке хабар алып беруге дайынбыз да. Әр айда не істеу керек, нама алу керек. Дінде енді осымен бірге тағы мынандай хабар келді. Кеше мен не отсам, маған бір неден YouTube-тан не жіберіпті, бейне жазба. Бейне жазбада бір орыс өз аян көрген екен. Аян көріпті, мен дейді осындай, мен исламға қасым жоқ дейді, мен ешқандай дінге қасым жоқ дейді. Егер де менікі қате болатын болса, ол тек қана менің ғанам деп ойлаңдар. Дұрыс қой енді, ол да бір имандылық оны айтып отыр. Мен дейді мына мешіттерді көрдім дейді. Мана қолында келе жатып мешіттерді көрген бір ғана мешіттен терезелерінен жарқылап сондай жарық шығып тұрады. Бір кезде соны алып тастады дейді. Бір құдірет, бір күш келді де алып тастады. Сонымен мешіттердің терезелерінің бәрі соғыс болған қап қараның ішінен бірдеме шығып тұрды дейді. Сонымен бірге маған сосындай өтті дейді. Ислам құлады деп. Солай ой келді де, ислам құлады жоғалды. Сөйтіп бұл қалай болады деймін, соны сөйтіп атқан кезде бір кісілер түсті дейді. Кісілерді көрсетті дейді. Анау нұр шашып тұр дейді. Жерге аяқ тимейді дейді. Солар арқылы енді әлем өзгереді деген сондай не келді дейді да. Сондай тұлғалар келеді, сондар әлем өзгереді. Сөйтіп сосын енді мен бұның маған не керегі бар, маған неге көрсетті, маған керек емес деп тұрмын. Соның бір бала көрсетті, жас бала дейді. Онан да сондай керемет, енді қысқаша айтып отырмын, нұр шығып тұр дейді да. Ана жас бала маған үнсіз айтып тұр дейді. Сен осыны тарат елге, сонан сен не көресің деп, сауап жинайсың деп айтты. Енді бұның ана орыс айтады да, енді мен оны, мен білмеймін бұны неге қалай жоруды деп. Бірақ енді анау тұрған нақты белгілі. Бұл не бізге ертерек ескертті. Маған осыдан 6-7-8 ай бұрын ескертті. Ібіліс маңды айттым ғой, маңдайын тигізбей жан-жағына сықтылып көріп намаз оқып жатыр екен мешітте. Біз қадағда тұрып. Енді қазір қарасаң біздің мешіттеріміздің бәрі лас болып кетті. Әйелдер шалбармен келеді, қалай болса солай. Жалаң аяқ келіп намаз оқиды, жалаң бас тұрып намаз оқиды. Тіптен кеш болсын, мен соңғы 2-3 аптада маған мешітке жол салмай қойды да, жібермейді. Асыл беріп береді де, барма деп. Сосын мен өзім оқып жүрмін. Шәкәріміз атамыздың айтқан кезінде бар ғой. Мен мешітке барма деп, сендер не маңдар молдалар деп. Осы сияқты қазір мешітке мына біздің таза адамның баруы Мұхаммед пайғамбарымызға айтқан. Мұхаммед пайғамбарымызға айтқанда, ей Мұхаммед пайғамбар, сен ол мешітте намаз оқыма, саған тақуалық үлгі сай мешіт лайық дегенде, мына тақуаларға қазір біздің мешіттеріміз тарылып кетті. Біз керінше өзінің кірлейтін болдық. Халық қалай болса, жастар бәрі намаз мақтан қылып алды. Енді мен осыдан сұрадым, кеше мынандай болғаннан кейін қалай енді, егер де біздің мешіттеріміз құлайтын болса, біз онда қайда боламыз? Ең мешіт деген осы халықты бір неге шақырудың бір ең айтқан осы мешітсіз болмайды ғой. Қайдан біз мешітке келіп тірілеміз мейлі. Сен мен сопы бол, сен басқа бол, сен. Сонымен Құраннан сұратсам, әруақтарын айттым, мына қазір мына Құран оқып, батқан кезде тұрат кетеді. Тасбих тартып атқан тұрат кетеді. Бұл не? Соларға түскен сынақ деді. Мына мешіттерден дейді, қай жерде әруақтарға Құран оқылып жатқан жерден, ол жерден нұр жауа алмайды. Қанша деген халық, қанша деген несін алады деді. Бірақ енді мына тақва, мына тазалықта жүргендерге ол жерден біздерге нұр жоқ, мысалы мешіттен алады. Жұмаға бардың не, бармадың не? Онан да бір таза жерде 5-6 адам алып өзінің мешіт жасап алған дұрыс та. Міне біз осы неге заман қайттан келдік. Бұл не, біз қазір аяқ жерге түрмей тұрып сол адамдар деген осы мына қазір осы қазақ халқының сондай ерекше тұлғалар пайда болады. Сондай адамдар көбейеді. Солар арқылы мына халық неге мына әруақты, таза, сопылар арқылы біз енді дамимыз. Біз осы соралқы мына ислам қайттан түрленеді. 5 уақыт намаз емес,
бес уақыт. Бес уақыт намаз да керек. Бірақ біз осы бүкіл ғылым деген сөз қазір елбасымыз айтқанда ол тек білім менен өнермен шектелмейді. Ғылым барлық жерде, бүкіл әлемде бар ғылым. Ғылымсыз ел жоқ. Әрбір әлемдегі әрбір мемлекет өз 200 өзінің тілін сақтаған мемлекет бар әлемде. Сол 200 тілін сақтаған мемлекет өзінің ана тілі арқылы 200 түрлі ғылымның несін өндіреді. Соның ішінде енді немістер мына машинаны бар. Мынау ғылымның бір түрі болды. Мынау осы сандық технология, мынаны жапондықтар компьютермен негізі аға, қытайдағы биліктер басын қатырып жүрген, біздер әлемге немен не көрсете аламыз? Немен сол өркениетке қосыламыз деген сөз. Міне осы өркениетке біз сол ғылымның өзімізге қазақ халқына глобализацияға не береміз дейді. Тән түрін өндіруіміз керек та. Біз мысалы жапондықтардан қалған 30 елдің бәрін бізге теңелеміз деген біз оланда өнім шығара алмаймыз ғылымның өнімін. Өйткені ол нәрсе бізде жоқ. Ал не бере аламыз біз? Бізде мінекей осылардың бәрі айналып келген неге ақылға бағыну керек та? Қазақ халқы біз әлемге ғылым ақылды өндіреміз. Яғни біз ақыл арқылы біз жан өндіреміз. Жан өндіру ғылымның ең жоғарғы дәрежесі да. Алтау араз болса ауыздағы кетеді деген мысалы біз алты жан түгендеп біз жан өндіретін сол жан арқылы біз енді әлемдегі ең жоғарғы түрі ілімнің құпияларын ашамыз. Күн қалай қозғалады, біз ешқандай технологиясыз, ешқандай несіз біз Құдайдың өзін сұрап алып біз осы болашақтың ғылымын өндіреміз. Сол арқылы барлық бүкіл адамзат жер шары сол арқылы қайттан жаңғыратын болады. Міне рухани жаңғырту шегіміз. Сондықтан бұл не қазір бізге қазір мына ел биліктің саясаттарының бәрін бұның бәрін бір күнде жоқ болу деген болмайды. Ол өткен аласапыран болады. Бұны қайттан бейімдейтін елбасының өзі енді онан кеш қалды. Енді халық сенбейді. Өткен халық не айтса да қазір жақсы айтса да сенбейтін болды. Осындай дәрежеге жетіп қалды. Бұл осыны өзі білдіріп алды. Ел билікке де қазір халық сенбейді, кете береді. Енді осыны ештен кеш жақсы осы сол ел билеушінің ішінен шыға ма, осыны бейімдеуіміз керек. Біз мына осындай бір жүйеден екінші жүйеге ауысатын кезеңге келдік. Біз қорытынды сөз алты жаңағы төртеу түгел болса төбеден келеді деп бұл мына неге айтады ағайынды. Бұның бәрін біз мына шариғатымыз мына төрт кітабымыз інжіл забур осы тәурат бәрі мұхаммед пайғамбарымыз исламменен тоғыстырған еді. Ислам қылып ислам деген дін осы төрт кітап. Сондықтан кезінде аталарымыз айтқан төртеу түгендейтін ел болыпты деп төртінші сүре 104-ші аятта осы соның үкім түскен арабтарға. Сол арабтардың өте бір арабта Мұхаммед пайғамбарымыз осы сүннетін қалдырды. Бірақ олар алтау араз болса ауызда кеткен алтау аразға алып оны түгенделмеді. Мұхаммед пайғамбарымыз сол құрманменен қазақ халқына берді. Біз төртеуі түгендеп алтауды араздастырмайтын халық біз мінекей, яғни жан өндіретін. Сондықтан бұл бұның барлығы айналып келгенде біздің осы қазіргі жатқан алтау аразын бір біріміздің әртүрлі пікірде, әртүрлі білімде, әртүрлі бір жүйеде жүргеніміздің бәрі осы біздің мына өзіміздің алты жанымыздың бірленбеуінен, ұжданымыздың ашылмауынан. Сондықтан қазір мынау саналы ұлт құрамыз дейтін болсақ, сана деген өзі Құдай береді. Құдай немен береді? Құдай ұжданмен береді. Құдай ұждан немен пайда болады? Ұждан мына жеті қарақшы дейді, жеті көктің есігі ғой. Сол жеті есікке жалғануменен береді. Сондықтан біз енді осы бұрынғы өзіміздің ата тегімізге, ата нәсілімізге қайта оралсын. Мына әрқайсымыз Құдайдан жол жоп алып, өзіміз тағдырымыз көріп, өзімізді өзіміздің кең болмаса, өзіміздің болашағымыз, балдарымыз, ұрпағының тағдырын болжайтын халыққа айналайық. Әмин.